Сотталушы Жантаева, яғни табылған айыптың кінәңізді толығымен мойындайсыз? Мойындаймын. Аталған адам саудасы фактісіне байланысты сотталушының бірі Жантаеваға 9 сәуірде 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасы кесілген болатын. Сотталушы бұл сот үкімімен келіспейтінін білдіріп, жуырда апелляциялық сотқа шағым білдірді. Бүгін осы ашық сот отырысына қатысатын боламыз. Бұл әйел бұрын сотты болған, жазасын өтеп шыққанына да көп болмапты, қайта қылмысқа бой алдырды. Ол бұрын темір торда бірге жазасын өтеген сыбайласымен бірге 18 жасар қазалылық бойжеткенді сатпақ болған. Анығын ашып айтсақ, жезөкшелікке салу үшін. Туыс-туғаны жоқ қызды басынып, саудаға салып жатқан кезінде полиция қызметкерлерімен ұсталды. Қылмыстық іс 1 жылға жуық қаралды. Сот үкімі биыл шықты. Іске байланысты апелляциялық шағымды облыстық сот судьясы Қахарман Дүйсебаев қарады. Сотталушы қылмыстың қалай өрбегені жайында осы жолы тәптіштеп айтып берді. Жаңа қорғанға кіре берісте телефонмен сөйлесіп жатқан жеріне естідім, Оғыздың жаңа апасына сатып алып баратқан. Сөйтіп апасына алып барды ол қызды. Апасына алып барғаннан кейін кішкентай осы ғой деп сонымен мәлісім одан сұрадым, естімей жатсыз деді. Апам үйінде қызы жоқ, жұмыс істейтін ғой деп аға кейін анауын осыны алғанша жүре берші мына жақта деді. Мен солай түсіндім, міне жауаптан шығатын кезінде. Енді мынау кім Ақтілеуова жәбірленушіміз? Иә. Астарыңызда өзі еріп жүрді ма? Болмаса күштеп алып жүрсіңіздер ме? Ол кісіге жәбірленушіге арендаға менімен бірге жүресің деп, сосын маған айтты, қолынан ұстап жүр, қашып кететін болса, ертең артыңнан адам салам деді. Екеуін де қашып кететін болса, онда сөйтем деді. Біз жаңа қорғанда ұстады, жаңа қорғанда 3 күн болған екен. Жолға келе жатқан кезінде Ақтілеуованы сата алмады, мен сені сатам деп, мен 10 мың теңгеге сатып кетті ең соңында. Қорғаушы сотталушының кінәсін толық мойындағанын ескеріп, жаза уақытын 1 жылға қысқартуды сұрады. Талап қанағаттандырылған жоқ. Жаза тағайындау туралы қағиданы басшылыққа ала отырып, заңда қарастырылған жазаның төменгі шеңберінде тағайындаған. Бұндай жағдайда алқа соты бірінші саты сотының үкімін күшін жоюға немесе оны өзгертіп, Жантаеваның жазасын жеңілдетуге негіздер жоқ деп есептейді. Сондықтан да апелляциялық шағым қанағаттандыруға жатпайды. 2014 жылы облыстық ішкі істер департаменті адам саудасына байланысты 16 деректі анықтап қылмыстық іс қозғады. Атап айтсақ, жасөспірімдерді саудаға салу бойынша 1 қылмыс, кәмелетке жасы толмаған баланы жезөкшелікпен айналысуға тарту бойынша 1 дерек, 18-ден асқандарды интимдік қызметке мәжбүрлеу бойынша 3 қылмыс орын алса, ең көбі жеңгетайлардың притондар ұйымдастыру дерегі бойынша 10 қылмыстың беті ашылды. Көбіне адам саудалаушылардың қақпанына түсіп қалатындар кімдер дегенге келсек, олардың басым бөлігі жұмыссыз жастарды құрайды екен. Бұл қалай дейсіз ғой? Кәдімгілігі жасқа каникулға шыққан оқушылар мен студенттер уақытша жұмыс іздейтіні белгілі. Осындайда хабарландырулар ілінеді. Оның ішінде ағылшын тілі курсына, сондай-ақ компьютер үйрететін орталыққа тегін келулеріңе болады дегенде жазбаларды кездестіреміз. Мұның арты күмәнді. Ал биылдың өзінде, яғни 5 ай ішінде адам саудасына байланысты 12 қылмыс деректері ашылған. Оның ішінде жаңағы жоғарыда айтылған баптар бойынша кәмелетке толмағандар саудаға салу бойынша 1 қылмыс, кәмелетке толмаған баланы жезөкшелікпен айналысқа тарту бойынша 1 қылмыс, және де жезөкшелікпен айналысқа арналған притондар ұйымдастыру бойынша 7 қылмыс анықталды. Осы анықталған қылмыстық істердің 5-еуі сотқа жолданды, 3 қылмыстық іс қысқартылды, 4 іс бойынша қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеп тексеру жұмыстары жүргізілуде. Адам сату бұл миллиардтаған ақша түсіретін қылмыстық іс. Сондықтан да бұл бүкіл әлем бойынша бүгінде өршіп тұрған қылмыстар санатында. Оның ішінде қазақстандықтарды атап өтуге болады. Өйткені Қазақстанның территориясы Еуропа мен Азияның қақ ортасында тұруымен ерекше. Сондай-ақ тағы бір дерек, дүниежүзі бойынша адам саудасы фактісі есірткі менен қару-жарақ сатудан кейін 3-ші орында тұр. Осы тақырыпта өздігімізше ізденіп көрдік. Бір білгеніміз, адам саудасы көбіне ірі мегаполистерде жиі кездеседі. Алданып қалған адамдардың көбісі, нақтырақ айтсақ, Ресей, Түркия, Біріккен Араб Әмірліктерінде құлшылықта жүрген көрінеді. Қалған бөлігі Израильда, Таиландта, Германияда, Қытайда, Индонезияда, Греция мен Ливанда, Оңтүстік Корея байларының және Әзербайжан мен өзбек миллиардерлерінің қол астында еріксіз жұмыс істеп жүр. Сондай-ақ із-түзсіз жоғалып кетушілердің көбі соңында құлдыққа салынғаны белгілі болып жатады. Осыған дейін адам саудасының 1 емес 9 түрі анықталған. Соның ішінде заманауи түрі электронды құрылғылар арқылы, яғни
мұндағы электронды мәліметтер әлеуметтік желілерде орналастырылады. Соның ішінде неке агенттіктерінде әрбір азамат туралы, оның мекен жайы, азаматтығы туралы бүкіл мәліметтер сақталады. Бұл адам саудасы фактісінде үлкен олжа ретінде, ақпарат ретінде пайдалы болып отыр. Адам саудалаушылар жалғыз әрекет етпейді, олар ұйымдасқан топ. Өз құрбандарын арбау, тасымалдау және қанау үшін бірлесіп жұмыс істейді. Ұрланған адамдарға дұрыс тамақ пен еңбекақы төленбейді. Қожайындары өлсе құны жоқ құлдарды күндіз-түні ауыр жұмысқа салып, аяусыз еңбектің нәтижесінде байыған үстіне байи түсуде. Бар мақсаты тек қана ақша табу. Естеріңізде болсын, мұндай сырты адам іші айуандар ештеңенің де, ешкімнің де обал сауабына қарамайды. Сондықтан сақтықта қорлық жоқ. Аягөз Қожақова, Нұржан Мұзарапшин, Самат Қуанышбаев, арнайы үштаған үшін.